Джеран тобы соңғы бейнебаянын осыдан бір жыл бұрын жарқа шығарған еді. Араға уақыт салып, қыздар кезекті тунысына кірісті. Аймалашы деп халықты бір ашулатқан Джеранды қарулар көрермендерді бұл жолы немен таң қалдырмақ? Бейнебаянды біз «Жылайсың әлі» атты әнімізге түріп жатырмыз. Ол ән шығып қойған болатын Гакку арналарына. Олар бейнебаянда аталмыш композиция тыңдармандарының көңілінен шыққаннан кейін ғана түсіруге шешім қабылдаған. Ал бұндай жауапты істі қыздар әрине Гакку Entertainment ұжымына тапсырды. Таңертеңнен бері, таңғы сағат 7-ден бері міне жүрміз. Бәрі керемет. Енді профессионалдармен жұмыс істегеннен кейін Гакку Entertainment пен бірге міне 3-ші бейнебаянымызды түсіріп жатырмыз. Егер Джеранның алдыңғы туындылары тректік болса, бұл бейнеклипте белгілі бір сюжет болады. Нақтырақ айтсақ, махаббат. Біз білеміз, бұндай махаббат оқиғасын басынан кешірмеген адам жоқ, иә. Әрбір көріп отырған көрермен біздің бейнебаяннан өзінің оқиғасын көрсе болады. Сондықтан да бұл өте қызықты, әрі ұнайды деген үміттеміз. Иә, әрбір көрермен бұл бейнебаяннан ұрыс-керіс пен төбелесті көре алады. Шынымен қызықты ма қыздар? Ұрыс-керіс әрбір отбасыда болатын жағдай, болмаса жүріп жүрген қыздар мен жігіттердің арасында ұрыс-керіс тіпті төбелеске дейін болып жатады. Сондай-сондай бір қызықты сәттер біздің бейнебаянда болады. Қыздар, егер сіздер үшін жігітпен төбелесу қызық болса, сынға дайындала беріңіздер. Біздің халық жақсы көреді ғой, сынағанды. Айтады ғой, қазақ қызына тән емес деп жатады. Вот осы клипте қазақ қызына тән емес кейбір бір сәттер болады. Соны күтіңіздер. Жайран өткен жылдың көктемінде жарық көрген Аймалашы атты бейнебаянымен халықты бір түрліктірген еді. Бірі олардың туындысын ұнатып жатса, екіншісі сынап жатты. Ал бұл бейнеклип несімен ерекше? Әрине, біздер бір планканы, сіз айтпақшы, бір деңгейді ұстағаннан кейін сол деңгейден төмен түспеуіміз керек. Бұл бейнебаян Аллаға шүкір жақсы болайын деп тұр. Алла қаласа, бұл бейнебаян одан да мықты болмақ. Тіпті одан да мықты болу үшін қыздар шынайы төбелеске де барды. Мысалы, бетінен соққы алған Медина әлі образдан шыға алмай, біраз қиналды. Қазір Медина жылап шықты. Иә, менің образдан әлі шыға алмай отырмын. Өйткені жылау керек. Сондықтан мен барлық бұрынғы болған сәттерімді, қиын бұрынғы махаббатымды еске алып, соны барлығын көрсеткім келеді. Сол бетінен 3-4 рет шапалақ беріп, сондай сценалар болған. Бейнеклип бірнеше локацияда түсірілді, оның бірі терминал орталығы. Ал Джиранды қыздар керемет кадрлар жасалған жерге алғысын білдіруді ұмытпады. Біздің жаңа бейнебаянымызда бізге локацияны ұсынып отырған терминал орталығына алғысымыз шексіз. Өте керемет локация, бізге бәрі ұнап жатыр. Джайран қазақ қыздарына тән емес қандай қылықтар жасамақ? Мединаның бетінен шапалақпен соққан жігіт кім болды? Бұл сұрақтардың жауабын жуырда жаңа бейнебаяннан білетін боласыздар. Өте жақын арада Гакку арнасынан, Гакку Entertainment-пен бірге түсірілген жаңа дүниемізді тамашалай аласыздар. Жылайсың әлі, өте керемет бейнебаян болғалы тұр. Ендеше өздері де жылап, елді де жылатуға дайындалып жүрген Джайранды қарулардың жұмыстарын асыға күтеміз.